Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Соңгы вакытта Афганстанда 700 меңләп татар яши дигән мәгълүмат чыккач, күп кенә кешеләрдә бу гаҗәпләнү тудырды. Бәхәсләр дә барлыкка килде. Кемнәр соң анда? Нинди татарлар? 700 мең дигән сан дөресме соң бу? Шынлыкта бу саннарны безгә Афганстан ягы Кабул, Мәскәү, Казан телекүпре вакытында әйткән иде. Һәм менә без Афганстандагы татарларның кемнәр булуы, аларның анда нинди тормыш алып барулары хакында сөйләшер өчен Мөселман Хәйрия Патриотик фонды генераль директоры Рөстәм әфәнде Хәбибуллинны кунакка чакырдык. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде? Саумысыз, хәйрле көннәр. Рөстәм әфәнде, менә мин дә әйтеп үттем, сезнең кем булуыгыз хакында әйбит, Мөселман Хәйрия Патриотик фонды җитәкчесе дип. Гомумән, башта әйдәгез сезнең фонд турында сөйләшик әле. Бу нинди фонд һәм Афганстанда нәрсә эшли ул? Безнең организация 2018 елда без инде регистрациялар үттек. Министерство юстициядә, федеральныйдә и менә шул көннән без эшли башладык инде. Без инде Афганстанда гына эшләмибез, без Ливанда эшлибез, Иракта біздің бар енді міне тоже біздің представительствоуз, Сирияда ішлейбіз. Хәм енді біздің міне биктігі ішлеріміз олға да кетті, анда татарлар бойынша да, Россия бойынша, бұл енді біздің ортақ Азия бойынша. Мында Афганистан, Пакистан дәулетләре. Бу хәйриячелек эше мә, нәрсә бу гомумән? Безнең хәйрия генә түгел, монда бу бит инде фонд хәйрия булса да, безнең ул менә без инде менә шул эшмәкәрләргә булышабыз, экспорт мәсьәләләре буенча булышабыз инде. Һәм бит инде ул ислам дәүләтләрендә ничек килгән, менә европейский дәүләтләрдә, анда европаларда ничек реклама инде, маркетинг ул менә телевизорлардан күрсәтә. Ну төрле рекламалар бара инде. Маркетинг. Ислам дәүләтләрендә ул инде менә кагыйдә, ул инде менә садака дибез инде, закат дибез менә. И менә без эшмәкәрләр белән эшләгәндә дә, мәсәлән, анда кайберләре 5%, 10% менә шул куелган экспорт продукцияларыннан бирәләр менә хәйриягә. Һәм мәсәлән, Афганстанга нинди продукция китә Россиядан, без инде үзебезнең фонд аша аларга хәйрия белән булышабыз. Мұқтажларға болышабыз. Мәселен, қойбір провинцияларда анда бұлатыге суғышылар, кішілер урамда қалалар, аларға болышабыз енді. И хәмінде ООН программалары бойынша әшлейбіз. Мәселен, 12 провинция бойынша Афганистанда анда біздіңіне фонд әшлей. Бүтән фондларын анда кіртмейлер. Андағы... Бұ нәрсе білен бейлі? Сіз шанышы оғладыңыз ма? Аннан гына түгел, монда без инде Россиядан да булгач, Россия бит анда бер җирдә дә анда нитми, тыгылмый. Афганистан буенча, Пакистан буенча. Һәм инде безгә анда, ну, нормально отношениялар нормальны. Халык да күреп тора инде. Бүтән Европа дәүләтләре, Америка, бүтәннәр алар анда сугышалар инде. И аларны бик яратып бетермиләр. Рөстәм әфәнде, менә без инде бүген тапшыруның башында ук Афганстан темасын тәкъдим иткәч, менә хәзер сез шушында килеп йөри башлагач, сез анда татарлар бар икәнлеген дә күрдегез әйбит. Менә иң беренче тапкыр кемнәр ул татарлар дип татарлар белән танышу, менә шулар хакында сөйләп китегез әле. Менә беренче мәртәбә барганда ук мен дә татарларны күрдем, чөнки даже Кабулда бір зұр шатер көрді мен, анда татарлар деп жазылған. Енді менде есім кетті, мен айтамын, қоямын да татарлар, нәрсе ме екен бұл? Барды, кірдім ол шатерға, андағы кішілер біле сөйлеше бастадым, олар енді айттылар, міне біз татарлар. Олар енді сөйлеп берділер, міне қоян нинди провинциялардан, қойлардан келген аралар, нинди кишлақлардан. Ну, мен қызық болды енді, мен жазып алдым, элемтелерін алдым аларның. И міне шул уақыттан енді бұл 2017 елда әлі фондның әлі алдыннан анда барғаш енді. Мен де оның білі мен шул вақыттан ұқ ішілі башладым, алар білін әлімтеге кірдім. Енді түрлі шул провинцияларға барып, Афганистанда қойда татарлар ешеген, алар білін тоныша башладым.
и нәрсе деп әйтемінде, мен оларның традициялары нелер, анда бүгіл бізнікі. Анда оқшашыма? Оқшаш, анда бір нендей не де оғанда. Сіз мен бізге фотоларда тәқдим еттіңіз, фотоларда қорадық біз әйме, сабантуйларда өткеріліш, от шабышлар бар дедіңіз, күрешлер бар дедіңіз әйме? Анда бар, анда оларда ол енді бар, қалған. Нәрсе біләңгіне айырылып тұра, біздің сабантуйлардан андағы халық теге ислам дәулеті болғаш, анда қағиделер бүтіні сөдеміне исламнан келген енді. Чүнкі анда хатын-қызларда бик аз әйтіп болмай, тоштанда хатын-қызлар көп енді. И түрлі мене шулық түрлі соревнованиялар өткерелерінен да бик қызық. Үш жыл ілік біздің енді мене Афганистанда анда татарлар советы деген бір организация ұйыштырылды. Қазіргі күнде ол организацияда түрлі комиссиялар бар, анда хатын-қызлар комиссиясы да бар, анда яшлер комиссиясы да бар. Вот, анда ақсақалар шурасы комиссиясы да бар. И анда енді міне ол комиссияларда татарлар, аларны енді аларның нелері, башлықлары татарлар. И ең қызығы анда бит міне мәселен Кабулдағы Узек мешітінің ең главный имамы ол міне татар болып шықты. Ол енді өзі шықты бізге, өзі сөйледі, міне мен татар, әйдәгіз біргәләп ішлейбіз деп. Біз енді міне аның білен біргәләп ішлеп, шын білен ол енді міне біздің ол шураны анан итәйін жидәкшісі. Рустам әфенді, мені тегі татарлар дегештің қоян келіп шыққан, 700,000 татар деген шушынды сұраулар барлыққа келді бетінде. Тарих білгішілері әйтелер, ұл татарлар, бұрынғы татарлар Афганистанда. Олар монголлар нәсілілерінен қолған татарлар деп. Ғыммен нешіктір тегі біз мені шетелерге көшіп кеткен татарларымызны, ғыммен Россия түбеклеріндегі татарларымызны, милләттәшләребіз деп әйтеміз. Оларын көбісі бізден көшініп кеткен әйбет. Шынлаптан нендейдір әліге екі яқлы фикір барлыққа келе. Біз аларының милеттешілері біз деп те әйт алмай бір шекілі. Ғыммен шынлықта, мен әсіз өзегіз алар білен оралаш қаш, кімдерсің алар ұл татарлар? Қоян барлыққа келген татарлар, шынлапта шыл монголлар нәсілілерінен қолған ма? Анда түрлілері бар енді. Анда 8-ші ғасырдан татарлар да бар. Бар анда Қырым татарлары да бар анда. Түрлі міне андағы татарлар енді. Біз енді бек аларыны нетмейбіз, мені сіз теге бұяқ, монгол татарлары, сіз бұ татарлар, сіз теге татар, біз аларыны бүлмейбіз. Алар біздің үшін бары бір татарлар. Менім үшін алар бары бір біздің татарлар алар. Алар үзлерді бүлініп, олай бүлінішмейлерді. Алар бүлінішмейлер, но мені енді біз үш жыл өлік, мені шол советіні ясағаш, аларыны біз жия башладық, бірләштіре башладық. Аңа қатлік алар бүтінісі де, ну, нешіктер бірден түгілі алар, түрлі жерлерде ешеп. 15-ләп провинцияда ешелерінде алар, ай бет? Әлі, міне, 15 провинция деп әйтәбіз, әлі біз бет әлі міне бұ 15 провинцияны біз аны қорап, нетіп шутлап шықтық, примерно, міне, 15 провинцияда. Бізнің тағын әлі 15-ләп, тағын 17 провинция қалды. Әлі біз анда... Бәлкен анда да бар, татарлар. Біз әлі қорамадық деге ол южный провинцияларынан да Джалалабад яқылары банда, Лагман, Хост, анда да татарлар бар. Пакистанға шықсақ мәселен, Пешаварда, анда тоған татарлар бар анда. Әлі міне біздің мәғлумәт бойынша, біз енді ол неде әшлейбіз, әлі анда татарлар бек көп. Әлі бізге айтылар, деті 1 миллионға яқын татарлар анда бар дейін, мен әшіл Пешавар яғында. Анда бетінде Пакистанда халық көп, шулық Пешавардағына деді 10 миллионлап халық яшы. Ол яқыларда көп татарлар. Шынки мұнда нәрсе деп әйтіп бұла, тегі гражданлар соғышында, түрлі мұна шул волнениларда, мұсылманлар бетінде қоя кеткенлер, алар кеткенлерінде мұна шул яқа, Өзбекистан, Қазақстан, Түркменистан, шында кеткенлер. Анда да қызылар кіргеш, олар енді мені шыл Афганистан яқылап кеткендер алар. Ол вақытларда Афганистан мені анды соғышылар білен тұрған дәулет болмаған ол. Анда нормальный дәулет, олар нормальный ешегенлер енді. И олар мені татарлар, мұсылманлар шында көшініп кеткендер енді. Олар көшінбегенлер, дәтеге қошқанлар енді. Бұл
кулак дейіп сүргінге сүрген шырлар. Мені шушы революциялардан сың, шушы шырлар болып шыға енді. Да, мені шынды шырлар енді, шындан анда кеткенлер енді. Ондайлар да бар. Теге бар енді монголлар шыры, теге қырым татарлары, түрлілер енді анда. Шыл шырлылар да бар. Оңлауымша, анда енді әлбетте татар тілін білген кішілер юқтыр. Әлі шырады манды кішілер, татар тілін есінде соқлап қалған кішілер. Міне, біз енді көптен түгел бір бабайыны таптық анда. Аңа енді 100 жаштан да көбірек. Ол енді күшке сөйлеше, но ол татар тілін біле ол. Міне, нешек. Татар сөйлеше ол, но күшке сөйлеше енді. И біз аның білен, міне, қазір енді шынап бара, біз документлар, нелер бойынша, и міне, біздің шыл мәғілімет бойынша енді ол бір Татарстаннан бір ғойләнің несен алар кеткенлер сүріліп, и міне шында... Аның нешіктір тамырларын үзіліп табырға мүмкін болашағын дәй бет? Тамырларын үзіліп табы боланың, шынки біне қазір біз анда документлар білен шығылын әбіз. Көптен төгілгіне бізнің бетені қазір әфғаннар білен әфған яғындағы шол республикада, Ислам республикасында ешеуші татарлар білен әлімтелеріне нығыту мүмкінлігі туды. Шол оңайдан Қабул, Мәскәу, Қазан деген телекөпір ұйыштырыла. Ол телекөпір Татарстан премьер-министр орынбасары Милли Шура рәйісі Васил Шайхразиев қатнашында ұза. Хәм міне шушы телекөпірінің сұңғысында 30-лап татар кішісі түрлі провинциядан жиылған еді. Сіз анда өзіңізде қатнаштығыз. Хәм шунда татарлар өзлеріне нинди ярдәм керекілігінде әйттілер. Хәм міне шушынды ярдәмлерінің бірсі ол әлбетте татар мектеплері турында да сөз шықты ебет. Татар тілін үйренерге тілейлер Афганстандағы татарлар. Мүмкінлік бар ма? Мүмкінлік бар анда, шынки міне енді анда 30 кішілеп деп сіз әйттігіз, алар жиылдылар, біз аларды жидық, и анда міне шыл 30 кіші, алар енді ең міне, шыға айтып езінде, міне шыл татарларының, аларының нелері? Самы, ең актив кішілері ебет? Ең актив кішілері енді. Міне аларды біз жидық, ауыр болды жиырға енді. Анда түрлі кішілер, анда прокурорлар да бар еді Афганистаннан. Судиялар, ішмәкерлер, татарлар, ішмәкерлер, полиция начальниклары бар еді анда. Депутатлар бар еді. Анарсың түрлі министерстволарда ішілеген түрлі начальниклар. Алар енді тоже мені татарлар. Имамнар тоже татарлар енді. Міне біз алардан 30 кішіні жиып, Ялар мында мен ашыл конференцияда неттілер енді алар. Татарша үйрету мәселесінде, татар мектебін ашу мүмкін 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 мүмкін? Біз енді 2 ой елік бір небілен Афганистанда академия біле сөйлешіп, аларда татар курслары ашабыз дейіп, олар білен сөйлешіп енді, соглашениялар алар білен подписать етіп, Рекламы бердік олар арқылы. Міне татар курсы ашылады. Біздің 25 орын еді. И бір күн ішінде бүтін орындар біздің тұлды. Міне шыл татар балалары нелері білен. Әмінде етіп кетек, ол курслар, ол бұшқа түгіл, ол платный курслар. Ол орындар тұлды. Әлі түлеп те алар. Келерге әзір, алар оқырға әзір. Алар бет, міне Афганистанда, шыл енді Пакистандарға айтып кеттік, ол енді ортақ Азияларды, алар бүтінісі де міне патриотлар, алар міне біле, міне біз татарлар, и міне шыл не білен алар яшилер енді қазір, движение білен. Біз аларыны қолқыттық, алар та біз татарлар, біз татарша білірге тиіш біз. Рүстем әфенді, міне сіз мектеплер ошабыз деп айтасыз, сәйбет, мектеплерінің ошқашытында бітелі, анда кімдер оқытырға тиіш аларын, татар тілі оқытушыларын қоян табасы? Міне ол бек острый вопрос. Бүгінгі күнде мен мен өзім міне қазір отнаға бір видео курстар апарам. Міне ондағы нелер білен. Видео ашайынды. Міне мен өзім апарам аны. Татар тілі дәрісілері. Татар тілі дәрісілері өзім апарам. Міне қазіргі күнде ол енді мен өзіме де қызық. Мен практика, шынки бүгінгі күнде юк міне кішілер. Шоб анда дари, пушту, хам татар тілері білен нетірге енді. Оңлашырға. Ондайлар юк. Но қазір енді міне біздің үш оқытушы біз бола, біз енді аларға бүтін пособияларыны, китапларыны бердік, алар енді өзілері
Узбекистан окутушалар, узбеклер, анда хатын кызлар инде алар узбекше билелер, билелер инде дари, пушту, мына шул тилдерде. Эт отар тилин. Мына отар тилин биз аңа биз аларга үйрөтөбүз инде. Чүнки биздин кагыйдаларына. Биздин кагыйдаларына биз аларга китаптар бирдик, мен да алар менен тоже шүгүлленем. Аларга инде алардын суроолору булгачалар менга чыгалар. Биз инде мына аларды әзерлейбиз. Бик кызык ул андагы татарлар белән дә сөйләшү, то есть мен үземә дә кызык, беренче мәртәбә шулай андагы кешеләргә аңлатам, сөйлимен тел буенча, ни буенча, аларның сораулары шундый кызык. Ә үзегез татар теленнең дәрәҗәдә грамматикасы, кагыйдәләрен беләсез, кемдер булышамы сезгә? Юк, мен беренче чиратта беләсезме, менә ул грамматика, аны инде аннарсын өйрәтеп була. Менә миңа самый главный, чтоб алар аңласыннар иде татар телен. Беренче чиратта сүзләр. Сөйләшә белсеннәр. Чөнки менә бу конференцияны без бит инде уздырдык, анда Василий Гаязович анда сорады. Кем белә татарча? Кем белә? Минем анда ике кеше утыра иде. Мин аларга аңлатып, нитеп, мен дә уйладым, әйтәм, алар ничектер әйтерләр дип. Әллә алар югалып калдылар анда. Мин аларны әзерләдем. Шулайдыр. Нитергә дип. Но алар югалып калдылар нәрсәгәдер инде. Безгә алар әйтәләр, алар бит сорамыйлар. Бирегез безгә монда мәктәп төзегез. Тагын бер нәрсә, алар үзләре әйтәләр, без эшмәкәрләр, менә әйдәгез, без Татарстан белән эшлибез. Без инде Татарстаннан продукция алырга әзер, экспорт продукцияда, производство мәсәлә, инвестиция мәсәлә. Алар хезмәттәшлек итәргә кирәк. Әйе, алар, алар эшләргә әзер. Менә бер инде мисал даже китереп әйтеп китим. Менә бүгенге көндә 5 татар бар, алар төрле гарәп илләрендә эшлиләр, алар инде аларның банклары бар, төрле гостиницалары, алар менә афган татарлары. Алар бик теге, ну, активный инвесторлар. Менә алар белән дә без хәзер сөйләшеп барабыз. Алар әйтәләр, әйдәгез, менә алар ни Татарстанга без инде менә инвестиция булсын, нәрсә булсын, без эшләргә әзер. Алар шундый предложение белән чыгалар бүгенге көндә. Ә менә гомумән алганда Афганстанда аңлашыла, менә шушындый эшмәкәрләр бар. Ә күпчелек халык татарларның күпчелеге ниндирәк хәлдә алар? Ярлымы, урта хәлдәме, гомумән ничек тормыш алып баралар, нәрсә белән шөгыльләнәләр алар? Ну менә без шутладык, мәсәлән, алык бер 30% татар, 30% алар инде менә шул авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәләр. Икмәк үстерәләр булар. Икмәк үстерә, анда төрле инде рис үстерәләр, икмәк үстерәләр, авыл хуҗалыгы белән, анда сорклар үстерәләр, шул ниләр белән. Конечно, менә алар инде теге зона риска дип әйтеп китик. Чөнки сугышлар булгач, анда төрле случайлар була инде, анда сугыш булгач, алар инде теге үйләре җимерелә, ниләр урамда калалар инде. Һәм бит баранда Афганистанда шундый урыннар теге лагерь беженцев, анда миллионлап кеше яши. Менә шул урамда калган кешеләр, алар һава астында бернинди йорттар, бер нәрсәләр дә юк анда. Янда нык күп, ну, үлемнәр нык күп инде анда. Балалар анда бөтенесе дә, ну, вообще ул инде бик котышкыш җир. Вот. Без инде ул лагерьлар белән тоже эшлибез, аларга булышабыз. Вот. Алар белән дә. Ну, менә наш 30% ул инде без әйтәбез, ул теге зона риска дип. Бүтәннәре аларның теге ауыл хуҗалыгы түгел, тоже бизнеста, төрле институтларда эшлиләр, ну, шәһәрләрдә. Ул татарлар инде. Алар теге, ну, средний дип әйтик инде, уровеньдә алар яшиләр. И 20% анда менә шул ниләр бизнесменнар, эшмәкәрләр инде, алар байлар. Алар байлар, алар менә шул яртысы аларны шул Афганистанда, Пакистанда эшлиләр. Менә әйтеп үтелгәнчә шул Кабул, Мәскәү, Казан телекүпере вакытында Афганстан татарлары үзләре өчен проблема булган бер мәсьәләне күтәргәннәр иде бит. Афганстан конституциясендә татар дигән милләт кертелмәгән. Һәм инде татар дигән милләт кертелмәгәчтен, хәзерге вакытта бала туганнан соң бирелә торган документка аның татар дигән милләте дә языла алмый. Элек ул кәгазь вариантта булган, анда язу мөмкинлеге, хәзер инде компьютер, интернет заманасы, компьютерга кертелә. Компьютерда, конституцияда булмаган милләт шулай куеп булмый. Менә бу мәсьәләне хәл итү кирәк дип алар күтәрделәр, депутатлар күтәреп чыкты, ялгышмасам. Бу чынлап та нинди дәрәҗәдә зур проблема, һәм татарны милләт итеп менә бу конституцияга кертү мөмкинлеге бармы сезнеңчә, ничек уйлыйсыз? Бар, әлбәттә. Без инде бу менә күпме
бұл проблема білен, біз енді 2019 жылда шығылына башылаған едік. Анда хатлар азып дейді. Біз енді бүтін процедураларыны білдік. Біз енді аның бойынша ішлей башыладық. Қазіргі вақытта, конечно, мында юридик мәселелер бар енді. И мына бізге енді республика, Татарстан республикасына юристлар, бұлшылар бик ибәт болар еді. Бұл енді международные отношения, чүнки мында юридический документтар әзірлерге керек. И біз енді нешек нетебіз, нешек ойлейбіз, қазіргі вақытта шул енді Афганистан парламентына шығып, мына бұл депутатларымыз арқылы, шул енді мәселені көтеріп, аны көтер үшін бізге енді юридический документтар керек. Деген басынауын. Мына шыларын ясап, анда көтеріп енді голосованияға шықтырып, и анда мына кіртірге, мына шол татар, татарларыны кіртірге енді конституцияға. Чүнки анда бит 14 барны, шул түрлі миллет, 14 миллет бар. Анда қойбір миллетлер анда бик зур да түгіл. Анда 300 мыңға да 7 миллиард алар. А татарлар зур. Ай, конституцияға кірген алар. Чүнки алар актив, актив анда ішлейлер, аларның советлары бар, бүтін мәшіл организация, а татарларынықы юғ еді. Мына біз аны ясадық үш жыл ілік. Мына бит үйлерден қуып шығаралар, біз енді мына татарларыны мәселен. А біз бит аларны орамда қазір қалдырмаймыз, аларның бір ышаныш организациясы бар анда. Алар шығалар, янда енді оперативно аларға бұлышалар. Ең башта гуманитарка біз береміз, біз анда балалар, зурлар болса ма, өзі біздің врачтар сразы болышаларға, қарайлар нендей халде, нешек нәрсе, анарсын не, үйлеріне кері қайтарырға. Рустам әфенді, қазір енді мына шушы пандемияның шегініп, пандемияны жеңіп, қазір шеклер ашылып, ғымен мына бұл үшлеріні олға таба жойға салу ғына керек әйбет. Бұл сенді вақыт үші, Алла берса ол хешексіз болар. Әлбетті, мына қазір Татарстан ғам Афғанстан сәуде сәнағат палаталары арасында келішілерді бетінде түзілді. Оларыны имзал есіғына бар. Хамінді үшлер келешекте хешексіз жойға салыныр деп өмітленіп қолабыз. Қызықлы әңгімегіз. Қызықлы бізге сөйлеген мына жүші фикірлеріңіз үшін сізге бік зұр рахмет. Әлбетті, көп мүдір көлемді біздің тамашашыларымыздың сұрауларына жауапта бере алдық. Афған татарлары кімнер алар деген сұрауға, мына сіздің сөйлеуден де әйбетірек фактылар біріншекте бола алмай деп ойлайым. Рахмет сізге. Ассаламу алейкум. Құрметті милләттәшлеріміз, бүгін Дүния студиясында қонақта Мүсілман Хайрия Патриотик фонд генерал директоры Рустам Хабибуллин еді. Біз аның білен біргелешіп, Афғанстандағы татарлар хақында фикір алыштық. Қойдағына ешесекте, кімгіне болсақ та, бірге болық, бірден болық, дұс тату ешек. Сау сәлемет болығыз. Келесі шырашыларға қадар әңгімені Әнжі Шәхидинов алып барды. Сау болашамыз.